ҰБТ тапсыратын оқушының сумкасында не бар? Давайте бірге көрейік. Су бітіп қалған уже. Ылғалды сүлгі, таяқ, потом Тарақ. Қалам, екі қалам и зарядка. Все, а так барлығы мында. Қазақстан тарихы кітап, конспекттер. Вау. Тағы да су, сосын ручкам мына жақта, ашпай ақ қояйын. Хорошо. Куәлік мында, зарядка, сағыз, шоколадын жеп қойдым, наушники, бальзам. Болды, сонымен, қызық ештеңе жоқ. Өзі кішкентай, бірақ ішінде зат Ішінде көп зат жоқ. А, жоқ. Екі шоколад бар, заколка, крабик, наушник бар, ручка бар, үш ручка салып алғанмын, таспих бар. О. Содан кейін ерін бояйтын карандаш болды. Өзің. Үйдің кілті, екі ручка, біреуі қара, біреуі қызыл, крем для рук, холс, помада, очкиге арналған тряпка, ақ парақтар и екі карточка: біреуі автобусный, біреуі Каспи. Сумкаң кішкентай болса да, ішінде көп зат екен. Иә, рахмет. 100 плюс ал. Рахмет.